Қалада кафелердің бірінен 500 мың теңге ұрлаған екі азамат ұсталды. Соққолдар күнді сағат 4-терде кафеге кіріп, кассада отырған азаматшаны қорқытып, 500 мың теңгені күштеп алып кеткен. Кейін кафе егесі ұрылардың көлігін номерін жазып алады. Полицейлерге хабарласып, көмек сұрайды. Тәртіп сақшылары шұғыл топ құрып, жедел іздестіру барысында ұрылардың автокөлігі қолға түскен. 13-42 күні 102 байланыс арқылы рациямен бүткіл қалаға Еңбекші ауданында 500 мың теңге алып кетті деген хабарлама келіп түсті. 21 уақытында барлық бекеттер мен барлық автокөліктерге берілген хабарламаны 21:41 шамасында Әл-Фараби алаңын аралау барысында көп автокөліктің арасынан кетіп атқан берілген автокөліктің нөмірін байқап қалып тоқтаттық. Ұрыларды полицейлер арнайы бейне бақылау арқылы тапқан, кейін оларды Еңбекші аудандық полиция бөліміне жеткізіп, жауапқа тартты. Ішінен екі азамат ұсталды, екі азамат Еңбекші полиция бөліміне жеткізілді. Айта кетейік, бұл ұрлық істі 25-30 жас шамасындағы екі азамат жасаған. Қазір олар тергеу абақтысында, сотқа дейін тергеу амалдары жүргізілуде. Шымкентте жасы 55-тер шамасындағы ер азамат өзінің үйінде дарға асылып өлмекші болған. Көршілер азаматтың өз-өзін өлтірмекші болған әрекетін дергезінде байқап, оны құтқарып, жедел жәрдем шақыртқан. Дегенмен оның жағдай ауыр болғандықтан дәрігерлер оны жансақтау бөліміне жатқызған. Әлі есін жинамаған азаматтың жағдайын дәрігерлер қазір ауыр дейді. 42-тің 9-ы күні қабылдау бөліміне 62 жастағы науқас 62 жылғы науқас алып келді. Келгенде науқасқа қойылған диагноз дарға асылу диагнозымен жедел түрде жансақтау бөліміне жатқызылды. Қазіргі таңда науқастың санасы кома 2-3-те, жағдайы ауыр, ем қабылдауда. Суицидке барған азамат қазір дәрігерлердің бақылауында. Ақылаттылар оның өмірімен арпалысуда. Кешкі сағат 6-лар шамасында Темірлан тас жолы бойында жол апаты орын алды. Мұнда үш көлік соқтығысқан, екі Toyota маркалы және Dodge Sentra көлігі. Куәгерлердің айтуынша қара түсті Toyota көлігі КамАЗ-дан қашамын деп қарсы бағытқа шығып, қарама-қарсы бетте келе жатқан Sentra көлігін соғады. Ал Sentra алдындағы Toyota-дан қашамын деп жанында келе жатқан ақ түсті Toyota көлігін соққан. Бұл апаттан 4 адам зардап шеккен. Жедел жәрдеммен олардың барлығы ауруханаға жеткізілді. Шымкентте ескі ғимараттардың бірінен өрт шықты. Бұл оқиға 12 қыркүйек күні кешкі сағат 6-лар шамасында орын алған. Қатты жалының салдарынан ғимараттың көп аумағы өртеніп кетті. Оқиға орнына екі техника мен 10 жеке құрамның қызметкерлері жұмылдырылған. Оқыс оқиғадан зардап шеккендер жоқ. Құзырлы орган өкілдері өрттің шығу себебін анықтауда.